жеті бүтін оннан сегізді үш жетіге көбейтсек шамамен нешеге тең болады видеоны осы жерден тоқтатып өзіңіз есептеп көріңіз мұны көбейту үшін алдымен көбейткіштерімізді жуықтап алайық жеті бүтін оннан сегіз дегеніміз шамамен сегізге тең болады ал үш жүз жетіні жуықтайтын болсақ бұл бізде 300-ге тең болады екен. Енді 8-ді 300-ге көбейтетін болсақ, жауабы 2400 болады. Яғни, ән ұсқасы дұрыс. Келесе есепке мән берейік. 99 бүтін ні 19-ға көбейтсек, шамамен нешеге тең болады? Видеоны осы жерден тоқтатып, өзіңіз тұрысып көріңіз алдымен көбейткіштерімізді жуықтап алайық 99,187 дегеніміз шамамен 100-ге тең оған 19-ды көбейтсек яғни 19-ды 100-ге көбейтетін болсақ бұл бізде 1900-ге тең алайда біз төмендегі нұсқалардың ішінен 1900 деген санды көріп тұрған жоқпыз сондықтан 19-ды -да енді 20 деп жуықтап көрейік олай болса жазайық жүз көбейтілген жиырма 20... нешеге тең болады жүзді жиырмаға көбейтетін болсақ бұл бізде екі мыңға тең яғни а дұрыс алайда біз 1900 саны екі мыңға жуық сан екенін байқай аламыз келесі есепке мән берейік екі бүтін жүзден жиырма бір көбейтілген 5 бүтін бір шамамен нешеге тең болады видеоны осы жерден тоқтатып өзіңіз шығарып көріңіз олай болса бірге шығарайық 2 бүтін жүзден жиырма бірді жуықтайтын болсақ екіге тең болады Ал 5,1 дегеніміз шамамен 5 кетен. 2-ні 5-ке көбейтсек, 10-ға тен болады. Яғни, ән сұқасы дұрыс. Алайда біз тағы да бұлай есепте аламыз. 2,121-ді 2-ге жоқтап, оған 5,1-ді жоқтамай көбейтейік. 2,1 яғни 2 көбейтілген бес бүтін оннан бір дегеніміз 10 бүтін оннан екі тең болады немесе 2 бүтін жүзден жиырма бірді екі бүтін оннан екіге жуықтап көрейік ал бес бүтін оннан бірді беске жуықтайық олай болса екі бүтін оннан екіге бесті көбейтсек бұл бізде 11-ге тең болады бұдан біз он бүтін оннан екі де он де он санына өте жуық сандар екенін байқай аламыз